цифрландыру спортқа да терең тамыр жая бастады. Осыдан бірер ай бұрын, әсіресе мына карантиндік талаптар күшейтілген тұста барлық жарыстар тоқтатылды ғой. Соған сәйкес онлайн жарыстар пайда болған еді. Онлайн жарыс деген бұл өзіңмен өзің жарысу және оның нәтижесін интернет арқылы төрешілерге жіберу. Мәселен, міне былай кеттік. Және бұл формат осынша уақыт өтсе де, яғни карантин талаптары жеңілдесе де, кейбір жарыстар жандана бастаса да өзінің өзектілігін жоймай тұр. Яғни әлі күнге дейін онлайн үлгідегі жарыстар өтіп жатыр және болашақта да өте бермек. Ал біз оның ерекшелігі жайында, яғни дәстүрлі жарыс пен онлайн жарыс арасындағы айырмашылық және ең бастысы оның кәсіпқой спортшыларға, ұлттық құрамадағы спортшыларға, ел намысын қорғайтын спортшыларға пайдасы жайында айтпақпыз. Армысыз? Расымен де, онлайн жарыстар қазір спорт әлемінің ажырамас бөлігіне айналды. Ал осыдан бірер ай бұрын көпшілік оған күмәнмен қараған еді. Тіпті мысқылдағандар да болды. Өйткені кәдімгі жарысты ештеңе алмастыра алмайтындай көрінген. Елорда әкімдігі алғаш болып жүгіру мен велоспорттан онлайн бәсеке ұйымдастырды. Ол кезде басқа амал да болмады. Карантин талаптарының нағыз қатаң шағы ғой. Сөйтіп бір-екі бастамадан кейін жұрттың көзқарасы біртіндеп өзгергенін байқадық. Қазір тіпті керісінше жарыс өтеді десе онлайн ба әлде дәстүрлі ме деп сұрайтындай деңгейге жеттік. Өйткені алғашқысы аз уақыт аралығында өзінің әлдеқайда тиімді екенін дәлелдеп үлгерді. Індет болғалы спорттық жарыстар азайып қалды. Біздің спортшыларға кішкене кездейсоқ ауырлау болды. Соны біз әріптестермен отырып, бұны қалай шешетін ойланып, осы онлайн жарыстарын енгіздік. Енді былай қарап жатсам, бұл да қазіргі біздің елімізде цифровизация болғандықтан, бұл да бір спортқа цифрландырудың бірі болып жатыр. Енді былай бұның алдында бұндай онлайн жарыс деген өте сирек кездесетін, қазіргі уақытта өте халықтың арасында өте қызығушылық жақсы танып жатыр онлайн жарыстар. Бұған қарағанда енді кез келген қатысушы мобильдік жүйе арқылы тіркеледі. Өзінің керек қашықтықты жүгіріп, содан біз нәтижелерді қорытысын жасап, жарыс жеңімпаздарын анықтаймыз. Онлайн жарыс барысында адамдар топтаспайды. Әргім өз бетімен жүгіріп нәтижесін жібере салады. Ерекшелігі сол, оған 10 күннен астам уақыт беріледі. Яғни әр қатысушы өзінің физикалық және психологиялық бабы әбден келісіп тұрған сәтті таңдап дәл сол кезде бағын сынауға мүмкіндік бар. Бұл мүмкіндік әсіресе кәсіпқой спортшылар үшін аса тиімді. Өйткені олар күнделікті үлкен жүктеме алады. Әртүрлі әзірлік жасайды. Қазір барлығы дерлік жаттығуларын жандандырып карантинде кеткен есені қайтарумен әлек. Осы тұрғыда онлайн жарыстар қосымша қолдау болды. Яғни әр спортшы, мейлі ол дзюдошы болсын, мейлі ол боксшы болсын, не футболшы, хоккейші, шаңғышы болсын, осы бәсекелерге қатысып өзінің шама шарқын, кәсіпқой шама шарқын байқап отырады. Бұл жарысқа біздің тек қана әуесқой спортшылармен қоса профессионалды, яғни айналысып жүрген спортшылар, басқа спорт түрлерінің өкілдері де қатысып жатыр. Бокс,
Şangı, kısqı sport türlerinin ökülderdi hazır. Olar hazır jars bolmağına baylanıstı önemi özlerinin sportlıq dengeyin sahtap duru maksatında bizge osu jarsa katsı, osu sportka jarsımıza ümitker retinde katsuşlar öte köp baska sport türlerinin. Jene de jüldeli oranga köbinese mınau triatlon sport türün sport paynalışı sportçılar sonmen qatarına kısqı sport, şangı, kanki sport, sport türlerinin ökülderi jüldeli oranga yege bolıp jatır. Жарыс жеңімпаздарын анықтайтын арнайы комиссия бар. Олар барлық нәтижені бір жерге жинап, сараптама жасайды. Әсіресе қатысушылардың әр түрлі қитырқұлыққа бармауын қадағалайды. Мәселен, жүгіретін жерде велосипедпен не көлікпен айналып өтпесіне кім кепіл? Мобильді бағдарлама оны да тіркейді. Оны да жібере салады. Осындай әрекеттер болмау үшін комиссия отырысына кәсіпқой спорт мамандары қатысып, өз бағаларын береді. Әсіресе ласамалдардың алдын алуға қатысты. Яғни онлайн жарыстардың ашықтығы мен тазалығын қамтамасыз ету. Әрі осы бағыттағы жұмыстарда одан сайын жетілдіру бойынша өз ұсыныстарын айтады. Енді оның байлығы олардың нәтижелерінен көрінеді. Өйткені нәтиже адамның мүмкіншілігі қандай қанша шақырымды жүгіріп шыққаны, қандай шақырым, қанша шақырым веломен жүргені барысы мүмкіншіліктері бар ғой, уақыттары. И былай айтсақ, мінекей велоның 25 км-ге жүрсе, адамның мүмкіншілігі жақсы дайындық кезінде 40-42 минуттың аралығында өтеді деп біз есепке алып, сол есептен келе шығалып. Одан биік болып кетсе нәтижелері ол уже бізге как подозренияға түсіп қалады. Содан біз оны анықтап жетуіміз керек ол. Немен жүрді, қалай жүрді деп сондай хабарласып, осымен солай шығарамыз. Сөз басында онлайн жарыстардың өміршеңдігін айттық. Яғни осындай форматтағы жарыстар әлі күнге дейін өтіп жатыр. Және алдағы уақытта да өте береді. Өткені ол өз тиімділігін дәлелдеді. Жұртты бір жерге жинамайды. Қатысушыларға шектеу қоймайды. Және ең бастысы осындай бәсекелерге жұмсалатын қыруар қаржыны үнемдейді. Бірақ бір олқылық бар. Олқылық деуге де келе қоймайтын шығар. Айтпағымыз осы жарыстарда қолданылатын бағдарлама шетелдікі. Әрине оны тегін жүктеуге болады және жұмысына да еш кінәрат таға алмайсың. Алайда оның отандық болғанын қалайды ішіміз. Аты да, заты да қазақстандық бағдарлама қолданысқа келіп жатса қандай керемет. Сондықтан өзіміздің IT мамандарға құлақ қағыз. Егер осындай бастаманы қолға алам десеңіздер, мемлекеттік мекемелер қолдау танытуға дайын. Айтып кеткендей, бұл енді қазір еліміз цифрландыруға көп жерде аяқ басып жатыр. Сондықтан біз, егер де біздің IT мамандары бізге бір ұсыныстар берсе, бұның енді былай айтқанда масштабын көбейту үшін цифрландыру спорт жағынан біз әрқашан бізде есік ашық, біз күтеміз, қарастырамыз, бірге бірігіп бір жақсы жүйелер шығаруға ынтамыз бар. Иә, енді алдағы уақытта ойлаймыз, егер де бұны жүйені ары қарай арттырып тоқтатпай жұмыс істесек, енді барлық адамдарда мүмкіндік уақыт болмайды бір жерге келіп жарысуға. Осындай онлайн жарыстар, онлайн жаттығулар өткіземіз деп ойлаймыз алдағы уақытта. Енді осыны тоқтатпай, керісінше бұны дамытуға тырысамыз деп ойлаймыз. Онлайн жарыстарға көбіне кәсіпқой спортшылардың қатысатынын айттық. Ал оларға параллел басқа да адамдар, яғни әуесқой спортшылар бағын сынаймын десе, мархабат. Бұл тұрғыда ешқандай шектеу жоқ. Керісінше, олимпиада не әлем чемпиондарымен бірге бақ сынасып бір жарысқа қатысу керемет мотивация емес пе? Әсіресе жасөспірімдер мен жастар үшін жақсы мүмкіндік. Ұйымдастырушылардың да басты мақсаты осы. Сондықтан бастама күннен күнге кеңінен етек жаюына күш салынып жатыр. Кеңінен етек жая берсін де дейміз. Өйткені оның артында ұлт саулығы деген дүние тұр. Ал ол маңыздылығы жағынан қазір бәрінен жоғары.